Айыптауды қолдау үшін мемлекеттік айыптаушыға сөз беріледі. Бүгін біз 18.4 әскери бөлім әскери қызметші Мұратханды қылмыстық кодексінің 451 бабының 2 бөлігі 1 тармағымен айыптау бойынша қылмыстық істі ашық сот отырысында қарап, сот тергеуін аяқтады. Осы қылмыстық істің тергеуі мен сот талқылауын көпшілік назарын аударғаны баспасөз. Сіздің сөзіңіз жазбаша түрде бар ма? Сот қосынасы? Иә, жазбаша түрде. Қолдаушылар. Құрмет сот, бізде толық. Осы қылмыстық тергеуі мен сот талқылауын көпшіліктің назарына аударды. Баспасөзде кеңінен жарияланды. Өйткені 2022 жылдың қаңтар айында жаппай тәртіпсіздіктер кезінде адам өліміне әкелген жағдайлар орын алған. Оның ішінде 2022 жылы 6 қаңтарда Назарбаев Сәтпаев көшелерінің қиылысында 3 адамның қаза болуы. Оның ішінде осы қазір қаралып отырған азамат Ернар Қансейіттің қаза болу фактісі. Енді осы іс бойынша барлық мән-жайлар жан-жақты және толық зерттеліп тексерілді. Бәрі тараптарға өз дәлелдерін беруге мүмкіншілік берілді. Енді қаралып отырған іс бойынша тиісті баға берушінің мен үш сұраққа жауап беруге тырысамын. Ол біріншісі, қылмыстық әрекетін орын алған дәлелденген бе? Екіншісі, қылмыстық әрекетін сотталушы жасағаны дәлелденген бе? Және осы сотталушы бұл әрекетті жасаған үшін кінәлі ме деген осы сұраққа жауап беруге рұқсат етсеңіздер. Бірінші, 2022 жылдың 6 қаңтарында сағат 18 мөлшерінде марқұм Қансейіт өзінің достары Әділхан және Әзербаевпен кездесіп, қара түсті Lexus 570 маркалы мемлекеттік нөмір 070Y02 автокөлікпен азық-түлік алу мақсатында қалаға шыққан. Нақты Қансейіт жүргізуші болып, Әзербаев алдыңғы жолаушы орнында, Әділхан артқы орнында отырған. Сол күн сағат 18:40 шамасында Қансейіт басқарған автокөлік Назарбаев даңғылымен жоғары көтеріліп келе жатып, Сәтпаев көшесінің қиылысында орналасқан бағдар шамға тоқтаған. Нақты тоқтаған себебі қызыл шамы жанып тұрған. Осы уақытта Сәтпаев көшесімен шығыс бағыттан батысқа қарай 9 КАМАЗ және 3 БКМ Арлан автокөліктері құрылған әскери колонна өтіп бара жатып, кенеттен жол үстінде тоқтаған. Сол уақытта Назарбаев Сәтпаев көшелерінің қиылысында колоннаның соңынан санағанда әскери нөмір 347 АВ-05 КАМАЗ автокөлігі Қансейіт басқарған Lexus 570 автокөлігінің алдында шамалы уақытқа тоқтаған. 347 АВ-05 КАМАЗ автокөлігі тоқтаған сәтте КАМАЗ көліктерінде отырған әскери қызметтер жаппай атыс бастаған. Осы атыс салдарынан Lexus 570 автокөлігіне 8 оқ тиген. Оның ішінде 2 оқ Қансейітке тиіп, соңғы алған дене жарақаттарынан қайтыс болған. Аталған дерек келесі дәлелдермен расталады. Куә ретінде жауап алған Әділхан және Әзербаевтың жауаптарына сәйкес, олар Омаров көшесінде RD Flowers гүл сату дүкенінің қасында Қансейітпен кездесіп, сол уақытта Қансейіт қара түсті Lexus 570 автокөлігі мемлекеттік нөмір 070Y02 автокөлікті басқарып жүрген. Соңғы азық-түлік алу үшін бара жатқан айтып, оларды өзімен бірге жүруді сұраған. Қала ішінде Әділхан және Әзербаев тәртіпсіздіктер болып жатқан ескеріп, Қансейітпен жүруге келіскен. Сонымен олар Қансейіт басқарған автокөлікпен қала аралап жүріп, Достық даңғылы мен Абай даңғылына дейін көтеріліп, Абай даңғылынан Назарбаев даңғылына бұрылған. Назарбаев даңғылымен солтүстік бағытқа жүріп келе жатып, Сәтпаев көшесімен қиылысқа қызыл түсті бағдар шамға тоқтаған. Тоқтап тұрған кезде Сәтпаев көшесімен шығыстан батысқа қарай, яғни республика алаңына әскери техникасының колоннасы өткен. Осы кезде Қансейіт және Әділхан телефондарын қолданып бейне жазбаны бастаған. Бейне жазбаны тоқтатқан кезде олардың алдына соңынан санағына екінші болып КАМАЗ автокөлігі тоқтаған кезде кенеттен жаппай атыс басталып, автокөліктерге оқ тиген. Сол мезгілде Қансейіт автокөліктің рулін солға бұрып жүруді бастаған. Әзербаев Қансейіттің жаралағанын көріп, автокөлікті тоқтатқан. Әділхан артқы есіктен шығып, Қансейітті көліктен шығарған. Осы кезде оларға бейтаныс бір адам келіп, көмек көрсетіп, барлығы Достық даңғылындағы 5-ші ауруханаға барған. Ауруханада дәрігерлер Қансейіттің алған дене жарақаттарының қайтыс болғанын хабарлаған. Куә төменгі жағындағы тістердің, қызыл иек жиегінің, сол жақ төменгі ерінің
жарақаттық экстракция мен жарғышты ауыз қуысын зақымдай отырып бет аумағын тесіп өткен оқ жарақаты. Сол жақ өкпесінің жоғарғы бөлігін зақымдай отырып сол жақ кеуде қуысына оқ тиген жарақат. Оң жақ қолтық аст аумағында тесіп өткен жарақаттар. Азамат Қансиевтің сол жақ өкпесінің жоғарғы бөлігін зақымдай отырып сол жақ кеуде қуысына оқ тиген жарақат нәтижесінде көп мөлшерде қансыраудан қайтыс болған. Бұл өмірге қауіпті белгісі болып, денсаулыққа келтірген ауыр зиян ретінде саналады және өлімнің басталуымен тікелей себепті байланыста болады. Жоғарыда сипатталған бет кеуде қуыс аумағында оқ тиген жарақат түріндегі зақымдану оқ снарядымен оқылған атыс қаруынан атылған 3 оқ нәтижесінде тірі кезінде болған. Бұл жарақат күйінің морфологиялық белгілерімен және оқ түрінде бөгде металды денемен табумен расталады. Сонымен азамат Қансиевтің қайтыс болуына себеп болған ол Сатпаев Назарбаев көшелерінің қиылысында әскери колоннаға қауіп төндірмейтін адамдарға қарсы қару қолданып оқ ату, яғни қылмыс әрекетін орын алған анық көрінеді. Екінші сұрақ бойынша сот отырысына жауап берген сотталушы Мұратхан азамат Қансиевке қарсы қару қолданбаған, оның өліміне қатысы жоқ екенін көрсетіп отыр. Алайда сот отырысында келесі жағдайлар анықталған. 2022 жылдың 4 қаңтарында Қазақстан Республикасының аумағында, соның ішінде Алматы қаласында да сұйытылған газдың бағасын төмендету туралы талаптармен шыққан митингшілер тарапынан жаппай наразылықтар мен тәртіпсіздіктер басталды. Осы уақытта агрессивті наразылық білдірушілер мен демонстранттарға радикалды бағыттағы қылмыстық элементтер қосылып, билік өкілдеріне және бейбіт тұрғындарға қару шабуылдар жасап, қызметтік және жеке меншіктегі автокөліктерді мемлекеттік және коммерциялық ғимараттарды талқандау, өртеу, басып алу сияқты әрекеттер жасап, қаруды заңсыз иелену деректерін орын алған. Азаматтардың қауіпсіздігін елеулі және тікелей қауіп-қатер төнуіне байланысты қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, заңдылық пен құқықтық тәртіпті қалпына келтіру, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау мақсатында 2022 жылдың 5 қаңтарында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Алматы қаласының шекараларында 2022 жылдың 5 қаңтары 01:30 бастап 2022 жылдың 19 қаңтар 00:00 дейін мерзімге төтенше жағдай енгізілген. Осы жарлықпен төтенше жағдай кезінде Алматы қаласының комендатура соты құрылып, оларға төтенше жағдай туралы Қазақстан Республикасының заңында көзделген өкілеттіктер берілді. Алматы қаласының коменданты болып Алматы қаласы полиция департаментінің бастығы Таймерденов тағайындалған. Төтенше жағдай кезінде келесі шаралар мен уақытша шектеулер енгізілген. Қоғамдық тәртіпті Алматы қаласына кетер алдында 18-4 әскери бөлімінің командирі подполковник Нұрғожин, бөлім командирінің қолбасшылары штаб бастығы подполковник Сингербаев, командирдің құқықтық жұмыстар жөніндегі көмекшісі, заң қызметінің бастығы әділет майор Маргунов жеке құраммен нұсқама жүргізіп, Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан туралы заңын қару қолдану бөлімдегі ережелер жеткізді. Осы дерек сот отырысында жауап алынған куәлар Нұрғожин, Сингербаев, Маргунов жауаптарын өзі қуаттап айтып берді. 2022 жылдың 5 қаңтарында 14:00 шамасында 18-4 әскери бөлімінің жиынтық батальоны тұрақты орналасу пунктінен, яғни Талдықорған қаласынан техникамен және материалдық техникалық құралдармен қамтамасыз етіліп, қарусыз Алматы қаласына шыққан. Бұдан әрі Алматы қаласынан барар жолда десанттық шабуылдағы әскери қолбасшысының бұйрығына сәйкес жиынтық батальон жеке құрамы Қазақстан бітімгершілік полкінен қару-жарақпен қамтамасыз ету нұсқама түскен. 2022 жылдың 6 қаңтарында 00 шамасында Қазақстан бітімгершілік полкінің әскери бөлімінің саптық алаңына жиынтық батальонға АК-74 112 бірлік, АКС-74М 58 бірлік, АКС-74 30 бірлік, жалпы саны 200 бірлік автомат атыс қару берілген. Оның ішінде АК-74 номер 522-39-85 автоматы. 2022 жылдың 6 қаңтарында қаруды алғаннан кейін жиынтық батальон 38-163 әскери бөлімінен жалпы саны 135 мың дана оқ-дәрілер берілген. Сонымен қатар Алматы қаласына келгенде 61-993 әскери бөлімнен қосымша 23.760 дана оқ-дәрілер берілген және РПГ-7 30 дана берілген. Тергеу және сот отырысы барысында анықталғаны жиынтық батальонның әскери қызметшілеріне қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру Қазақстан
қару күштерін әскери мүлкін пайдалану ұйымдастыру жөніндегі нұсқаулықты бекіту туралы қорғаныс министрінің 2019 жылы 10 қыркүйектегі нөмір 111 бұйрығының өрескел бұзыла отырып жүргізгені анықталды. Атап айтқанда 18-4 әскери бөлімі 2-ші десанттық шабуылдау батальон командирінің орынбасары капитан Мұхамбетов Қазақстан бітімгершілік полкының зымыран-антилері қаруларының қоймасынан жоғарыда көрсетілген 200 бірлік атыс қаруын алып, 2-ші десанттық шабуылдау батальон басшысының бастығы капитан Қашқаровтың бұйрығы негізінде алынған қаруды тарату үшін рота командирлері мен жеке құрамға Қазақстан бітімгершілік полкының саптық алаңына орналасқан. Осы кезде 6-ші рота командирінің міндетін уақытша атқарушы Оспанов, осы ротаның бөлімше командирі сержант Қайдаров әскери қызметшілердің аты-жөні және автоматтар нөмірі А4 форматында 3 парақ ведомство жазу арқылы 6-ші десанттық шабуылдау ротасының жеке құрамына қару беруді тапсырған. Осылайша 5-ші ротада қару алған кезде қолдарын осы А4 форматындағы қағазға толтырған. Осылайша жеке құрамға қару беру Қазақстан бітімгершілік полкінен капитан Мұхамбетке берілген книга выдачи оружия боеприпасов кітабы толтырылмай, ведомство бойынша оқ-дәрілер ведомсыз берілгенде өрескел бұзушылық болғаны табылады. Оның бәрі сот отырысында берген жауап алынған әскери қызметші осының бәрін дәлелдеп отыр. 2022 жылы 6 қаңтарында сағат 06 шамасында жиынтық батальон жеке құрамы Қазақстан бітімгершілік полкінің орналасқан жерінен Алматы қаласынан шығып, әскери колонна Гейт-Сити бұрылысына қарсы жол бойына десанттық шабуыл әскери қолбасшысының орынбасары полковник Гусейновпен кездесіп, соңғысы жиынтық жасақтың офицерлерінің құрамы сапқа тұрғызып, жиынтық жасақтың Алматы қаласындағы Астана алаңына барып, осы аумақта қауіпсіз тәртіпті қорғауды қамтамасыз ету міндетін жүктеген. Сағат 9:00-де жиынтық батальон бұйрыққа сәйкес Астана алаңына келіп, қоғамдық тәртіпті сақтау бойынша позицияны иеленіп, сағат 10:00-ге дейін болған. Одан кейін арнайы бұйрық берілгенше жеке құраммен бірге Алматы қаласы құрлық әскерлерінің әскери институтына баруға нұсқау түскен. Бұдан әрі сол күні 17:40 сағатта жалпы саққа тұру пәрменімен беріп, саққа десанттық шабуыл әскерлерінің қолбасшысы генерал-майор Көшекбаев келіп, соңғысы жиынтық батальон офицер құрамына ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнайы бөлімшесінің және ұлттық ұланның әскери қызметшілерімен өзара іс-қимыл жасаумен Алматы қаласы республика алаңында қорғаныс ұйымдастыруға және іргелес аумақта қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету қажеттілігін жүктеген. Сонымен қатар Көшекбаев жиынтық батальон жеке құрамын нұсқама жүргізіп, Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы туралы Қазақстан Республикасы заңының қару қолдану жөніндегі ережесін жеткізген. Оларға колонна жүргізу барысында шынақтағы тентті жартылай ашып, ал кабинаның ортасында отырған әскери қызметшілер люктан шығып тұруға нұсқама берілген. 2-ші десанттық шабуылдау батальонының 6-ші ротасының жеке құрамы КамАЗ автокөлігіне отырғызылған. Оның ішінде сержант Мұратхан номер 347 АО-05 КамАЗ көлігінің кабинасындағы ортаңғы орнына отырған. Сонымен бірге кабинада жүргізуші Байзаков және әскери қызметші Оразов кабинаның оң жағында орнында отырған. Құрлық әскерлерінің әскери институтының орналасқан жерден Алматы қаласы республика алаңына дейін 347 АО-05 КамАЗ колоннаның құрамында 8-ші болып, 340 АО-05 КамАЗ көлігінің соңынан жүріп, колоннаның басында 420 АО-05 КамАЗ жүрген. КамАЗ номер 347 АО-05 қозғалысын реттілі келу пунктіне дейін бұзылмаған. Шамамен 18:40 минутта әскери колонна Сатпаев көшесінің батыс бағытта жүріп, Назарбаев даңғылы жағынан республика алаңына жүрген кезде алаңның айналасына наразылық білдірілген адам тобы көрініп, колонна алдына арлан БКМ өткізу үшін әскери колонна бүкіл көше қиылысына созылып тоқтаған сәтте жаппай атыс басталған. Осы сәтте номер 347 АО-05 КамАЗ автокөлігі жүргізуші Қансейіттің басқаруында қара түсті Lexus 570 маркалы мемлекеттік нөмірі 070YZA02 автокөлігінің қарсы алдына тоқтаған.
Соңғысы Назарбаев даңғылы қиылысындағы бағдаршын қызыл белгісінен шанақтың алдында бөлгемен солтүстік бағытта тоқтап тұрған Lexus 570 автокөлігінің ішінде азамат Қансейітпен бірге достары Азербаев алдыңғы жолаушы орнында, ал Әділхан артқы жолаушы орнында отырған. Жаппай оқ атумен сабақтасып қалыптасқан жағдайда әскери қызметшілердің алаң аумағына тиісті топтардың болуы туралы ақпараттың негізінде колоннаны тоқтаған сәтте КамАЗ кабинасының үлгінен шығып тұрған Мұратхан болып жатқан жағдайда объектив баға бермей Lexus 570 маркалы автокөлігінде отырған жүргізуші Қансейіттің терроризмге актісінің белгілерін ұштаспаған әрекеттерді көрсетпеген әскери қызметшілер мен азаматтардың өмірі мен денсаулығына нақты қауіп төндірмегенін түсініп, біле тұра өзіне берілген 522-39-85 санды АК-74 атыс қаруынан Lexus 570 маркалы автокөлігінде бірнеше рет оқ атқан. Сонымен қатар азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін елеулі түрде бұзу түрінде қоғамдық қауіпті салдарын туындау мүмкіндігін болжап, бірақ оларға саналы түрде жол бермеген Мұратханның әрекеттерінің нәтижесінде тиген оқ жарақаттарын салдырған Қансейіттің өліміне әкеп соқтырған. Жоғарыда көрсетілген мән-жайлар келесі дәлелдермен расталады. Сол сандық шабуылдау әскерлерінің қолбасшысы басқармасының лауазымды тұлғалары Көчікбаев, Ақтеков, Гусейн, Халиков, Қабиев, Жегебаев, Шерниязов, Харитон, Қалиев және басқалар жауаптарына сәйкес Қазақстан Республикасының президентімен төтенше жағдай енгізілгенін, десанттық шабуылдау әскерлері Алматы қаласында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тартылғанын көрсеткен. Алматы қаласында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін 5 қаңтар 2022 жылы 18-4 әскери бөлімінен жиынтық батальон құруға және Алматы қаласына жолдауға шешім қабылданған. Бастапқы уақытта әскери қызметшілерді қарусыз жолдауға, соңында жаппай тәртіпсіздіктің ұлғаюына байланысты жиынтық батальон қару мен оқ-дәрілерді Қонаев қаласында орналасқан Қазақстан бітімгершілік полкінен және 32-63 әскери бөлімінен беру ұйымдастырылған. 6 қаңтар 2022 жылы құрлық әскерлерінің әскери институтында Көчікбаев пен жеке құрамға Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы туралы Қазақстан Республикасы заңының қару қолдану жөніндегі ережелері жеткізілген. Жиынтық батальон жеке құрамына республика алаңына қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету тапсырылғанын көрсеткен. Куәлердің жауаптары сотқа дейінгі тергеп-тексеру барысында анықталған дәлелдермен қуатталады. Олар Алматы қаласының коменданты, Алматы қаласының полиция департаменті бастығы Таймерденовтың 4 қаңтар 2022 жылғы өкіміне сәйкес десанттық шабуылдау әскерлерінің қолбасшысы Көчікбаев 4 қаңтар 2022 жылдың сағат 22:00-ден Алматы өңірлік гарнизон және десанттық шабуылдау әскерлерінің күшімен әскерлер тобын құру белгіленген. Алматы қаласының коменданты, Алматы қаласының полиция департаменті бастығы Таймерденовтың 4 қаңтар 2022 жылы өкіміне сәйкес десанттық шабуылдау әскерлерінің қолбасшысы Көчікбаевқа 4 қаңтар 2022 жылдың сағат 23:00-ге дейін Алматы қаласының әкімдігін қорғауға алуды, әкімдікті басып алу, кедергі жасау үшін қоршау ұйымдастыру тапсырылған. Алматы қалалық жедел штабының басшысы Алматы қаласы бойынша ұлттық қауіпсіздік комитетінің департаментінің бастығы Мажиловтың 6 қаңтар 2022 жылғы бұйрығына сәйкес 6 қаңтар 2022 жылдың сағат 14:00-ге дейін республика алаңының периметрін қоршауға алып қорғау ұйымдастыру тапсырылған. Сот залында жауап алынған 18-400 әскери бөлім жиынтық батальон және жиынтық батальон жеке құрамы келесідей көрсеткен. 5 қаңтар 2022 жылы әскери бөлімде 2-ші десанттық шабуылдау батальоны 200 әскери қызметкерлерден тұратын жиынтық батальон құрып, Алматы қаласына қарусыз ұшуға тапсырма берілген. 18-404 әскери бөлім басшылығы мен жеке құрамға нұсқама жүргізіп, Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы туралы Қазақстан Республикасы заңының қару қолдану бөлігінде ережелер жеткізілген. Алматы қаласына барар жолда оларға Қонаев қаласында орналасқан Қазақстан бітімгершілік полкінен және 32-63 әскери бөлімінен қару-жарақ пен оқ-дәрілерді алу туралы қосымша нұсқама түскен. Қазақстан бітімгершілік полкінен жиынтық батальонына 200 дана автоматтар беріліп, олар қаруды алған туралы қолдарын 3 парақта тұратын ведомствоға қойған. Осы деректе 200 әскери қызметшілерден тұратын жиынтық батальон құру 5 қаңтар 2022 жылы 18-400 әскери бөлім командирінің номер 5 бұйрығымен расталады. Осы бұйрықтың 2-ші тармағына сәйкес жеке құрамға төтенше жағдай туралы және Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы туралы Қазақстан Республикасының заңдарын талаптарын жеткізу тапсырылған.
Бұйрықтың бірінші қосымшасында Алматы қаласында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жиынтық батальон тізімінің 138 реттік санында Мұратхан көрсетілген. 6 қаңтар 2022 жылы номер 58/1/7/22 ДШ нарядына сәйкес 5 және 5 қаңтар 2022 жылғы номер 1 құжаттама жүк құжатына сәйкес Қазақстан бітімгершілік полкінен 18-4 әскери бөлімінің жиынтық батальон 200 дана АК-74 автоматтары берілген. Оның ішінде тізімнің 22 реттік санымен АК-74 522-39-85 автоматы көрсетілген. Сонымен қатар соттың және сотқа қатысушылардың назарына аударатын бір жайы, ол әскери қызметшілерге Қазақстан бітімгершілік полкінен алған қаруды 18-4 әскери бөліміне қайта оралған кезде қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру кітабын толтыру болады. Сот отырысында анықталған жиынтық батальон басшылығы мен әскери қызметшілерге 200 дана қару беру кезінде қарудың алған туралы қолдарын қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру кітабына толтыру орнына олар ведомство түрінде А4 форматында қағазға қолдарын қойдырған. Бұдан әрі жиынтық батальон Талдықорған қаласындағы тұрақты орналасу пунктіне оралғаннан кейін әскери қызметшілердің қару алған туралы мәлімет қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру кітабына жазылған. Ал Қонаев қаласындағы толтырылған ведомстволар жойылған. Қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру кітабын инвентарлық номер 1206 сот отырысында зерттеліп, сол кітаптар Қазақстан бітімгершілік полкінен алынған АК-74 номер 522-39-85 автоматы мүлдем көрсетілген. Енді бұл жағдайда менің пікірім бойынша қазіргі бойынша істеліп жатыр. Менің пікірім бойынша 18-4 әскери бөлім лауазымды тұлғалары Мұратхан мен қару қолданып Азамат Қансейдің өліміне әкеліп соққан оқ АК-74 автоматынан АК-74 номер 522-39-85 автоматынан атылғанын біле тұра жасыру мақсатында осы автоматтың орнына басқа есепте жоқ автоматты көрсеткен деген тұжырымға келемін. Осылайша қару-жарақ пен оқ-дәрілерді беру кітабына мәліметтер номер 1989 жылы шығарылған АК-74 номер 638-1751 автоматын Мұратханға бекіту туралы шындыққа сәйкес келмейді және осы автоматқа иелік етуін болдырмайды. Атыс басталған, олар бұқаралық ақпарат құралдарының ғимаратына ату жүргізгенін Сатпаев Назарбаев көшелерінің қиылысына тұрған қара түсті автокөлікті көрмегендердің атыс тек алаңның ішінде ғимаратқа қарсы болғанын көрсетіп отыр. Жиынтық батальон жеке құрамның осы жауаптарынан құрметті сотмен сынай қарауды сұраймын. Өйткені олар өздерінің әріптесі Мұратханды жауаптылықтан босату мақсатында осындай жауап беріп отыр деп есептеймін. Алайда ол тергеу барысында және сот отырысында зерттелген дәлелдерге сәйкес келмейді және келесі дәлелдермен жоққа шығарылады. Куә Ибрагимовтан алынған бейнежазбаны сот отырысында жариялаумен келесі анықталды. Бейнежазбаның бірінші секундында қарудан атылған дыбыстары естіледі. Содан кейін автокөлік кері қозғалған көрінеді. Сол уақытта бейнежазбада сәйкес автомобильдің панелінде уақыт 18:42 деп көрсетіліп отыр. Одан әрі 4 ақпан 2022 жылы оқиға орнының қосымша қарау хаттамасына сәйкес Бағдат шамда столбыда оқ тиген іздері анықталған. Осы уақытта Айконик атты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бөлмесінің қарау хаттамасында қазбеттің оқ тиген іздермен қабырғаларында осы оқ тиген іздер және оқтар табылған. Алматы қаласы полиция департаментінің жедел криминалистикалық басқармасының анықтамасына сәйкес Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің 18-4 әскери бөлімінің жеке құрамына қаңтардағы тәртіпсіздіктер кезінде Казполкке калибр 5.45 номер 522-39-85 АК-74 автоматынан атылған оқтар гильзалардағы іздер Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің жиымы бойынша тексерілді. Тексеріс барысында Қансейіт мәйітінен тәркіленіп алынған калибр 5.45 атылған оқтағы іздермен сәйкестігі анықталды. Жауапкершілігі шектеулі Айконик арты ғимаратының тәркіленіп алған калибр 5.45 атылған оқтағы іздермен сәйкестігі анықталған деп көрсетіп отыр. Одан әрі
куә Әзербаев пен Әділханның жауаптарына сәйкес 6 қаңтар 2022 жылы сағат 18:40 шамасында олар Назарбаев Сатпаев көшелерінің қиылысында тоқтап тұрған кезде 9 КАМАЗ автокөліктерінен тұратын әскери колонна алаңға кіріп бара жатып, кенеттен алдарынан тоқтаған кезде олар отырған автокөлікке оқ тиген. Сол сәтте Қансейіт жарақат алғанын көрсетіп, жаралы досы Қансейітті Қылышбаевтың көмегімен ауруханаға жеткізгенін көрсеткен. Осы оның жауаптарын куә Қылышбаев та қуаттыр, және ол өз жауабында 6 қаңтар 2022 жылы сағат 18:30 шамасында Назарбаев Сатпаев көшелерінің қиылысында болған әскери техникаларын көрген. Біраз уақыттан кейін атыс басталып, сол атыс басталған кезде қара түсті Lexus 570 маркалы автокөлік кенеттен кері бұрылып, Назарбаев даңғымен солтүстік бағытқа қарай жүріп шамамен тоқтаған. Содан кейін көмектесіңдер деген дауыс естіп барған кезде автокөліктің артқы жағында жерде бір адам жатқанын, ол сол қасында тұрған 2 адамды машинаға салып ауруханаға жеткізуге көмектескенін көрсетіп отыр. Және айтып кеткендей, олардың жауаптары бір-бірімен толық сәйкес келеді. Сонымен қатар сот залында марқұм Қансейіттің және азамат Әділханның телефондарынан алынған бейне жазбаларды жариялау барысында Қансейіт басқарған мемлекеттік нөмірі 070 YZA-02 Lexus 570 автокөлігі Назарбаев даңғылы Сатпаев көшесінің алдындағы бағдаршамға тоқтап тұрған. Сол уақытта әскери техникалар Сатпаев көшесі мен республика алаңына кіріп бара жатқаны. Бірақ та кенеттен тоқтап, және соңында тергеу барысында анықталған мемлекеттік нөмірі 347 АВ-05 КАМАЗ автокөлігінің олардың алдына тоқтағаны көрінеді. Назарбаев Сатпаев көшелерінің қиылысында орын алған атыс салдарынан 2 оқ мемлекеттік нөмірі 070 YZA-02 Lexus 5 автокөлігінің жүргізушісі Қансейітке тиген. Соңғы алған дене жарақатының салдарынан 5-ші ауруханада қайтыс болған. 12 қаңтар 2022 жылы нөмірі 31208 саны қайтыс болғандық медициналық куәландыру құжаттарымен расталады. Атап айтқанда сот медициналық сараптаманың нөмірі 126 қаулысына сәйкес Қансейіттің сол жақ өкпесінің жоғарғы бөлігін зақымдай отырып, сол жақ кеуде қуысына оқ тиген жарақат нәтижесінде көп мөлшерде қан сыраудан қайтыс болған. Өлімнің басталуымен тікелей себептік байланыста болады деп көрсетілген. 2 қаңтар 2022 жылы мәйіттік қосымша тексеру хаттамасына сәйкес мәйіттің денесін ашу кезінде сарапшының кеуде қуысынан оқ түрінде бөгде металл табылған. 11 наурыз 2022 жылы нөмір 211-230-23 санды кешені сот медициналық баллистикалық сараптама қорытындысына сәйкес Lexus LX 570 автокөлігінде Қансейіттің киімінде және денесінде 545-39 мм патронның қабықтық оқтарынан пайда болған оқ тиген зақымдары бар. Автокөліктің алдыңғы және оң жағындағы зақымданулар атыс қаруынан атылған 8 оқ нәтижесінде 545 патронның қабықтары оқтарының пайда болған оқтың кірген зақымдары болып табылады. Оның 2 оғының Қансейіттің денесінде жарақаттар пайда болды. Алынған объект зауыттық тәсілмен дайындалған және АК-74 автоматтарынан және РПК-74 қол пулеметтерін атуға арналған 545-39 мм оқ патронын атылған оқтың қабықшасы. Сондай-ақ олардың 545 калибр модификациясы болып табылады. 2 тамыз 2022 жылы нөмір 1992 қосымша сот баллистикалық сараптамасының қорытындысына сәйкес Қансейіттің мәйітінен алынған зерттеуге ұсынылған 545-39 калибр оқ қабықтығы номер 522-39-85 санды калибр 545 АК-74 автоматынан атылған деп көрсетілген. Тергеу барысында болған оқиғаны қалпына келтіріп анықтау үшін 15 сәуір 2022 жылы жүргізілген номер 2495-2496-81 санды қосымша сот медициналық, сот баллистикалық, сот фототехникалық сараптама қорытындысына сәйкес
АМЖ 12-29, АМЖ 11-30, АМЖ 80-13 бейне жазбалардың кадрларында КАМАЗ маркалары әскери көліктердің жол деңгейіндегі белгі бойынша бірнеше соң бірі колоннамен Сатпаев көшесінің бойындағы жаяу жүргіншілер өткелінің 3-ші және 4-ші көлдердің орналасқан нүктелер сызығымен қозғалады. Бұлардан шамамен 12-3 метрде қашықтықта Lexus 570 марка автокөлігі және Сатпаев көшесінің жүріс бөлігінің шетінен 6-2 метр қашықтықта орналасқан Mercedes маркасы автокөлігінің деңгейінде орналасқан. Lexus 570 автокөлігіндегі нөмір 3-ші зақым Қансейіттің келге қуысынан сол жақ жартысында пайда болған зақым және өлімнен тікелей байланысты. КАМАЗ нөмір 2 автокөлігінің кабинасы шатырынан мұнара люгінен атылған кезде пайда болған деп көрсеткен. Нақты сотқа дейін тергеу барысында және сот отырысында анықталған кезде сол жерде Мұратхан тұрғаны анықталған. Осыған қоса Мұратханның Қансейітке қарсы қару қолданғаны бойынша тергеу барысында және сот отырысында зерттелген басқа дәлелдермен расталады. Атап айтқанда 3 наурыз 2022 жылғы нөмір 1884 санды фототехникалық сараптама қорытындысына сәйкес АМЖ 8736 бейне файлында әскери техникалардың колонна түрінде жүріп бара жатқаны, әскери техникалардың мемлекеттік нөмірлері анық көрініп тұрғаны, колоннаны артынан санағанда екінші болып келе жатқан мемлекеттік нөмірі 347 АВ-05 КАМАЗ автокөлігі көрінеді. Осы айтылған КАМАЗ автокөлігінің кабинасына Мұратхан отырған, оны өзі және басқа да куәлар Оразаев, Байзақов жауаптармен растаған. Қылмыстық іс бойынша жасырын тергеу әрекеттерін жүргізу барысында атылған және сот отырысында жасырын тергеу әрекеті жүргізу барысында алынған және сот отырысында зерттелген мәліметтерге сәйкес Мұратхан әскери қызметшілер отырған бөлмеге жауап алудан келіп, қара жүк атып тастаған мен деген сөйлем жазылған. Сонымен қатар осы жасырын тергеу әрекеттері жүргізу барысында куә Нұржұма куә Шәкеновтан сен аттың ба деген сұрағына соңғы басымен Мұратхан отырған жаққа көрсеткен жазылған. 4 мамыр 2022 жылғы номер 33-36 сот бейне фонографиялық сараптаманың қорытындысына сәйкес жасырын тергеу әрекеттерін жүргізу кезінде жазылған бейне жазбада жазу барысында немесе одан кейін монтаждау белгілері жоқ екенін көрсеткен. 11 шілде 2022 жылғы номер 46-69 сот психологиялық филологиялық сараптаманың қорытындысына сәйкес зерттеуге ұсынылған әңгімелерде коммуниканттар арасында атқан кезде көрінген, көрінбеген, үшінші тұлғаға жауап бергендігін, үшінші тұлғаны атқандығы туралы ақпарат алмасуға, қара жүкті атқандығы туралы өзара талқылау бағытталған. Зерттеуге ұсынылған әңгімелерде қара жүкті атқандығы туралы ақпарат бар. Зерттеуге ұсынылған әңгімелерде жасырын мағына бар деп көрсетілген. 26-2022 жылғы осы жағдайда болған аға сержант Мұратхан өзінің алдындағы Назарбаев Сатпаев қиылысынан төменгі бөлігін, соның ішінде Lexus 570 маркалы автокөлігінің ешқандай қозғалысы тұрғанын толық айқындаған. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің ішкі қызмет жарғысының 11-ші тармағында қару қолдану, кенеттен шабуыл жасауды, жауынгерлік техниканы пайдаланумен шабуыл жасауды қоспағанда оны қолдану ниеті туралы ескерту жасауға көзделуге тиіс. Сол осы 11-ші тармағын өрескел бұзып, болып жатқан жағдайда объективті баға бермей Lexus 570 маркалы автокөлігінде отырған жүргізуші Қансейіттің терроризм актісінің белгілерімен ұштасқан іс-әрекеттерді көрсетпеген, азаматтардың өмірі мен денсаулықтарына нақты қауіп төндірмеген түсіне біле тұра, өзіне берілген 522-39-85 санды АК-74 атыс қаруынан Lexus 570 маркалы автокөлігіне бірнеше рет оқ атып, билік пен өз қызметтік өкілеттіктерін қажетті қорғаныс шегінен асып қару жарақ қолдану арқылы өз әрекетін жасап, Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы туралы заңның 24-ші бабын қаруды қолдану бөлігін өрескел бұзған. Осы қылмыстық іс-әрекеттер келтірген зиянмен тікелей байланысты. Осы қылмыс тікелей пиғылмен жасалған. Атап айтқанда Мұратхан әскери қызметші бола тұра, қолындағы автоматы аса қауіпті зат екенін біле тұра азаматтар құқықтары мен заңды мүдделерін
елеулі түрде бұзу түріне қоғамдық қауіпті салдардың туындау мүмкіншілігін болжап, бірақ оларға саналы түрде жол бермей Сатпаев, Назарбаев көшелерінде қиылысында тұрған 570 маркалы автокөлігіне қарай оқ атқан. Нәтижесінде атылған оқтар Lexus 570 маркалы автокөлігінің жүргізуші орнында отырған Қансейітке тиген. Соңғы сол оқ жарақаттарының салдарынан өліміне әкеп соқтырған. Сонымен тергеу органының Мұратханның қылмыстық әрекеті дұрыс сараланған деп санаймын. Яғни 6 қаңтар 2022 жылы Алматы қаласы Назарбаев Сатпаев көшелерінің қиылысында ол билік өкілі бола тұра қару қолданумен өзінің қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланып, өзінің құқықтары мен өкілеттіктері шегінен анық шығып, ауыр зардаптар әкеп соқтырған іс-әрекеттер жасаған. Яғни қылмыстық кодексінің 451 бабының 2 бөлігінің 1 тармақшасында көзделген қылмыстық құқық бұзушылықты жасаған. Енді соңғы сұраққа тоқтатын болсақ, сотталушының бұл әрекеті жасаған кінәлі ме деген. Жоғарыда айтылғандығының негізінде және қылмыстық іс бойынша жиналған дәлелдерді талдау нәтижесі бойынша сотталушының жауабымен жиналған дәлелдерінің шынайылығы мен жеткіліктігі және жарамдылығын еш күмән тудырмайтын, олардың жиынтығы іс мәні бойынша шешуге жеткілікті деп санаймын. Енді сотталушының мінездемесін айта кетсек, жұмыс орнында Мұратхан жақсы жағынан мінезделген, сонымен қатар Қазақстан Республикасының Бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы септалу жөніндегі комитетінің анықтамасына сәйкес бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған. Психонаркология диспансерінің анықтамасына сәйкес ол есепке тіркелмеген. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 53 бабының 2 бөлігіне сәйкес Мұратханның қылмыстық жауаптылығы мен және жазасын жеңілдететін мән-жайлар ол тәрбиелеуінде жас балалардың болуы. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 54 бабына сәйкес Мұратханның қылмыстық жауаптылық пен жазаны ауырлататын мән-жайлар деп ол өзі қабылдаған антын бұза отырып қылмыстық құқық бұзушылық жасағанын есептеу керек деп санаймын. Жоғарғының негізінде құрмет сотты сұрайтыным, сотталушы Серікбол Мұратханды қылмыстық кодексінің 451 бабының 2 бөлігі 1 тармағына көзделген қылмысты жасаған үшін кінәлі деп танып, оған жаза ретінде 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айыруға, қылмыстық кодексінің 46 бабы 5 бөлігі 2 тармағына сәйкес Мұратханға жазаны қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіздік мекемесінде өтеуді белгілеуді, 2022 21 қазан 16 сағат 40 минутта күдікті Мұратханның қылмыстық құқық бұзушылық жасады деп күдік келтіру бойынша ұстап алу хаттамасы толтырылған. Осыған орай жаза өтеу мерзімін осы күннен бастап есептеуде. 2022 жылдың 23 қазанда Алматы қаласы мамандандырылған ауданаралық тергеу сотымен санкцияланған Мұратханға күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріссіз қалдырылсын. Сонымен қатар қылмыстық кодексінің 62 бабының 3 бөлігі 2 тармағына сәйкес үкім заңды күшіне енгенге дейін күзетпен ұстау уақыты ұстауға арналған орташа қауіпсіз мекемеде бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны өтеудің 1,5 күні есепке жатқызылсын. Қылмыстық кодексінің 49 бабына сәйкес Мұратханның аға сержант әскери шенінен айыруды. Қылмыстық кодексінің 98-1, 98-2 баптарына сәйкес Мұратханнан Қазақстан Республикасы жәбірленушілер өтемақы қорынан 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде мәжбүрлі төлем өндіруді. Қылмыстық процесс кодексінің 178 бабына сәйкес іс бойынша жалпы процессуалдық шығындар мемлекетке қайтаруға жататын шығындардың жалпы сомасы 135.331 теңге, ол сотталушыдан өндіріліп алуға жатады деп санаймын. Заттай дәлелдемелердің тағдырын қылмыстық процесс кодексінің 118 бабына сәйкес шешеді. Құрметті сот, осымен болды.